Ойыңызда бір сұрау пайда болды. Оның жауабын қалай табу мүмкін? Қазір өткен әсірдегідей бұл сұраудың жауабын табу үшін мыңлаған кітапларды ізлеп отыру шарт емес. Өміріміздің бір бөлігіне айланған Google компаниясы бізге сондай имканиятты, анығырағы керек мағлұматты қысқа уақытта тауып беру мүмкіншілігін береді. Жыллық мағлұматларды ізлеу мұғдары 6 триллионнан асатығын бұл компанияның тарихы дәслеп гараждан басланған десем, сенесіз бе? Қазір 190 мемлекетте Google компаниясынан тикарғы ізлеу тармағы ретінде пайдаланады. Бүгін біз Google компаниясының тарихы хақында сөйлесеміз. Бұл айдың жойбары, менің атым Айгүл, дайын болсаңыз басладық. Google бүгінгі күнде дүнияның ең ірі һәм абырайлы технологиялық компанияларынан бірі болып, оның тарихы 1996 жылға барып тақалады. Google'дың тикарын салушылар Лерри Пейдж һәм Сергей Брин 1995 жылда Стэнфорд университетінде танысқан. Олар 1996 жылда интернеттегі мағлұматларды системалы түрде ажыратып беру үшін Backrub атлы жойбарды іслеп шықты. Хәммесі орталыққа байланысылы дегеніндей, хәмме уақия олардың жасылығына барып тақалады. Лерри Пейдж ақштың Мичиган штатында туылған. Оның ата-анасы да компьютер пәндері бойынша қанегелер еді. Бұл болса оның технологияға болған қызығушылығына үлкен тәсір көрсеткен. Лерри балалығынан музыка һәм технологияға қызыққан. Ол пианино шертуді жақсы көрген және бұл оның кейінірек Google іздеу алгоритміне қызығушылығын пайда еткен. Лерри Пейдж Мичиган штатының East Lansing мектебінде оқыған. Мектепте ол іліми жойбарлар һәм технологиялық өнімдерге үлкен әтібар қаратқан. Әйне сол уақытларда ол инженерлік һәм технология тарауында жұмыс алып баруға қарар етеді. Ол Мичиган мемлекеттік университетіне оқуға кіріп, инженерлік тарауында білім алады. 1995 жылда болса Стэнфорд университетіне оқуға кіріп, сол жерде Сергей Брин менен танысады. Google'дың жойбарын іслеп шығарушылардан бірі бұл Сергей Михайлович Брин. Ол оқымыслы шаңарақтан болып 1973 жылы Москвада туылған. Шаңарағы еврей миллетіне тиесілі болып, ол ілми интеллектуалдық орталықта жасаған. Оның әкесі Михаил Брин Москва мемлекеттік университетінің математика факультетінде профессор. Ал анасы Евгения Брин болса НАСАда зерттеуші болған. 1979 жылда, яғни Сергей Брин 6 жасында оның шаңарағы ақшқа көшіп өтуге қарар етеді. Совет ауқамындағы антисеминизм, анықырағы еврейлерге қарсы кемсітулер һәм іліми тараудағы шектеулер себеплі олар өз келешегін Америкада құруды қалайды. Сергей Брин мектеп дәуірінен баслап математикаға қызығып, жүда тез рауажланды. Оның әкесі болса, әр күні сабақтан кейін оны математика бойынша жеке тәрізде шұғыландырған. Брин Мэриленд университетінде компьютер пәнлері һәм математика тарауында оқыған. Кейін болса магистратура һәм докторантураға кіріп, жасалма интеллект бойынша зерттеулер алып барған. Олардың танысуы дәслеп іліми бәсекіден басланған еді. 1995 жылда Сергей Брин һәм Лерри Пейдж Стэнфорд университетінде танысқан. Лерри Пейдж Мичиган университетінен жаңадан келген. Ал Сергей Брин болса Стэнфордта іліми жұмыслар менен бәнд болып, үлгілі студенттердің қатарынан орын алған. Олардың танысуы жүда қызық тәрізде басланған. Яғни олар бірінші ұшырасудан ақ іліми жұмысқа тезлікпенен кірісіп кеткен. Сергей Брин сезімге бай һәм әр бір темада тиянақлы пікірге ие зерттеуші еді. Ал Лерри Пейдж болса тынымсыз сұрау беретұғын һәм терең пікірлеуге бейім зерттеуші болған. Дәслеп олардың арасында бәсекі пайда болған. Ал уақыт өткеннен кейін болса, олардың іліми көзқараслары бірі-біріне дұрыс келіп, пікірлері бір жерден шығатұғын болған. Стэнфордта зерттеу жұмысын алып барып отырған уақытында болса, олар екеуі интернетте іздеу системасы қалай істеуін үйреніп шыққан.
Сол уақытта бар болған іздеу системалары бетлерді тәртіптестіруде кілт сөздер санына тикарланған еді. Яғни қайсы сайт текстінде сөз көп болса, сол сөздер жоғарыға шығатұғын еді. Лерри һәм Сергей болса бүткіллей жаңа ұсыл жаратуды ойлаған. Олар веб-бетлерді сілтемелер, яғни линклер санының көплігіне қарап рейтингілеу идеясын алға сүрген. 1996 жылда олар өз жойбарларын backrub деп атайды. Себебі ол веб-сайтлардағы арқа сілтемелерді анализ қылатұғын еді. Бұл алгоритм веб-сайтларға байланысты сілтемелер саны һәм сапасы бойынша бөліклеуге тикарланған. Бұл қазіргі PageRank алгоритмінің дәслепкі көрінісі еді. Олар Стэнфорд университеті серверлерінде дәслепкі іздеу системаларын істеп шыққан. Бірінші болып университет серверлері Google'дың тест версиясынан хадден тысқары көп жүкленіп, істемей қалғаны үшін олар ғарезсіз түрде өз системасын жаратуға харекет етті. Бұл математикалық термин. Google, яғни бірден кейін 100 жазылған саннан алынған болып, шексіз мағлұматты индекслеу мәнісін аңлатады. Индекслеу не дейтұғын болсаңыз, бұл мағлұматларды тез һәм нәтижелі табу үшін тәртіпке салу һәм сақлау процесі. Индекслеу іздеу системалары мағлұматлар базалары һәм хәтте кітаплар каталогларында қолданылады. Олар Google'ды рауажландыру үшін қаржы іздей баслаған. Sun Microsystems'тің Энди Бехтолшайым оларға $100,000 қаржы ажыратқан. Сол пұллар жәрдемінде 1998 жыл 4 сентябрь күні Google Inc. компаниясы расми шөлкемлестірілді. Дәслеп олар өз офисін бір гаражда Сьюзен Вайчицкий үйінде ашқан. Соннан кейін Google тез рауажланып кетеді һәм тез арада интернеттегі ең нәтижелі мағлұмат іздеу системасына айланады. 1999 жылда Google $8,5 миллион инвестиция алған һәм Калифорниядағы Mountain View офисіне көшіп өтеді. Кейіншелі Google AdWords рекламалар платформасын іске түсіре баслайды. Бұл компанияның тикарығы дарамат терегіне айланған. Google іздеу системасын өз системасында қолдана баслайды һәм бұл болса Google'ды рауажландырады. Google 1 миллиард бетлі дүнияның ең ірі іздеу системасына айланды. 2001 жылға келіп, Эрик Шмидт компанияның бас директоры етіп тайынланды. Google Image Search, яғни суретлерді іздеу системасын іске түсірді. Арадан 1 жыл өтіп, Google News жаңалықлар іздеу системасы енгізілді. Бұнан тысқары AdSense рекламалар тармағы да жолға қойылды. Бұл веб-сайт иелеріне Google рекламаларынан дарамат алу мүмкіншілігін берген. Google AdSense бұл Google тарапынан 2003 жылда іске түсірілген онлайн реклама тармағы болып, веб-сайт иелері өз сайтларында Google рекламаларын жайғастырып, дарамат алу мүмкіншілігіне ие болған. Бұл система веб-сайт иелеріне реклама көрсету арқалы пұл табу мүмкіншілігін берген ең ірі платформалардың біріне айланды. AdSense веб-сайт иелері үшін контекслі рекламаларды автоматикалық орналастырушы система есептелінеді. Веб-сайт иесі өз сайтын AdSense системасына тізімнен өткереді һәм рекламаларды жайғастыруға рұқсат береді. Google болса автоматикалық түрде сайт мазмұнына сәйкес келетұғын рекламаларды шығарады. Пайдаланушылар рекламаларды басса, ямаса көрсе, веб-сайт иесі Google'дан дарамат алады. Экономикалық өсуден кейін болса, компания ізбе-із өзінің рауажлану стратегиясын жолға қоя баслады. Дәслеп олар Gmail қызметін іске түсірді. Ол әдеттегідей email хабарларынан біраз үстінлікке ие еді. Сол жылда болса Google Maps жаратылды. Бұл ұлымалық геопозицияны анықтайтұғын карта системасы еді. Компания кеңейгеннен кейін оның акциялары биржада сатыла басланды. Һәм компания ұлымалық $23 миллиард бағаланды.
Google және де өз қызметлерін кеңейттіріп, көплеген жаңа өнімдерді іске түсірді. 2005 жылға келіп, Google Maps һәм Google Earth системаларын толық іске түсірді. Android мобил операцион системасы сатып алынды. Бұл кейінірек дүниядағы ең атақлы техникалық системаға айланды. Бұнан бір жыл өтіп, YouTube платформасы 1,65 миллиард долларға сатып алынды. Бұл Google тарихындағы ең үлкен сатып алынған платформалардан бірі еді. YouTube 2005 жыл Чет Херли, Стив Чен һәм Джейвид Карим тарапынан ислеп шығылған еді. Google Translate аударма системасы жаратылды. Сол уақытта видеоларды жүктеу һәм бөлісу жүдә қиын болған. Соның себебінен YouTube'ты жарату идеясы пайда болды. Google бұл платформаны сатып алғаннан кейін, оған да реклама системасын енгізді. YouTube қазір дүниядағы ең ірі видео платформасы болып, 2 миллиардтан артық пайдаланушысына ие. Әр күні 1 миллиард сағаттан артық видеолар тамаша етіледі. YouTube блогерлері, анықрағы ютуберлер, миллионлап дарамат алатығын ең үлкен контент жаратушысына айланды. Google 2007 жылда DoubleClick реклама компаниясын 3,1 миллиард долларға сатып алды. Һәм бұл келісім компания тарихындағы ең ахметлі сатып алынған компаниялардан бірі еді. Соның нәтижесінде компанияның онлайн реклама тарауындағы жетекшілігі және де бекемленді. DoubleClick не десеңіз, бұл онлайн реклама технологиялары тарауындағы ең жетекші компания болып, ол 1996 жылы шөлкеместірілген. Google Chrome браузері жаратылды. Бұл браузер қазіргі күнде ең көп пайдаланатын система. Сіз Google, ямаса басқа іздеу системасына қандайда бір нәрсе жазасыз, ямаса туырдан туыры сайт адресін кірітесіз. Браузер интернет арқылы соралған сайттағы серверменен байланысады және оның мағлұматларын жүктейді. Мағлұматлар график, текст һәм интерактив элементлер формасында экранда сәулелендіріледі. Бұнан тысқары Google Voice қызметі де іске түсірілді. Google Books арқылы миллионлап кітапларды онлайн оқу мүмкіншілігі жаратылды. Google тек іздеу системасы менен шекленіп қалмай, жасалма интеллект, мобил технологиялар һәм болт қызметлеріне ітібар қаратты. Сондай-ақ Google Drive бұлтлы файларды сақлау қызметі іске түсірілді. Болт қызметлері бұл интернет арқылы программалар, файлар һәм есаплау қуатларынан пайдалану имканиятын беретұғын қызметлер есапланады. Бұнда пайдаланушыларға өз компьютерлеріне программаны орнатпастан интернет арқылы мағлұматларға кіру һәм іздеу мүмкіншілігін жаратады. Бұнан тысқары DeepMind жасалма интеллект компаниясы сатып алынды. Google 2014 жыл 26 февралда DeepMind компаниясын сатып алды. Келісім шамаменен 500 миллион долларға бағаланған және бұл Google'дың жасалма интеллект тарауындағы ең үлкен инвестицияларынан бірі болған. Google Search, YouTube, Google Assistant һәм Google Translate'та жасалма интеллект арқылы мүмкіншіліктерін кеңейту, мағлұмат тарқату сапасы және де артты. 2015 жыл 2 октябрьде Alphabet ірі бизнес системасы дүзілді һәм Google оның тикарығы тармақлы компаниясына айланды. Бұл өзгеріс Google-ды тек іздеу системасы компаниясы емес, бәлкі ірі технологиялық корпорацияға айландыру үшін әмелге асырылды. Larry Page һәм Сергей Брин Google администрациясынан кетті, бірақ Alphabet акцияшылары ретінде қалды. 2023 жылда ChatGPT-ға қарсылас болатұғын жасалма интеллект моделі іске түсірілді. Google Search жасалма интеллектпенен интеграция етілді. Басқа инновациялық жойбарлар Google-дан бөлек болып Alphabet құрамына өткерілді. Қызметкерлер қалеген орыннан іздеу мүмкіншілігіне ие. Қазіргі күнде Google дүниядағы ең жоғары іс хақы беретұғын компаниялардан бірі. Онда іздеу үшін интеллектуалдық орталыққа еркіндік һәм креативлікке ітібар беру менен ажыралып тұрады. Google офислары заманауи дизайнге ие. Олар креатив һәм нәтижелі іздеу үшін арнаулы жойбарластырылған. Google қызметкерлері IT тарауындағы ең жоғары іс хақылардан бірін алады.
Қызметкерлерге жылына 4-5 хәпте пуллық демалыс беріледі. Ислетуғылар үшін балалар бақшасы, шаңыраққа тиесілі қамсызландыру һәм бонуслар да бар. Google'да басшылар қызметкерлерді қадағаламайды, бәлкі олар менен бірге іслейді. Google'да дүнияның һәр түрлі жерлерінен келген қанегелер іслейді. Олар don't be evil, яғни жауыз болма ұранын өз принципі ретінде қабыл еткен. Ол иллюзивлік, еркін пікірлеу һәм инновациялар тикарында құрылған. Google креативлігі һәм қызметкерлерге қамқорлығы хақында айтқанда атақлы 20% қағидасы хақында айтпасақ болмайды. Google қызметкерлеріне жұмыс уақытының 20%-ін өз жойбарларын іздеп шығу үшін мүмкіншілік береді. Google компаниясында іслеу бұл дәстүри компаниялардан парқ етеді. Себебі сіз бұл компанияға кіруіңіз үшін бәсекі һәм қиын интервьюлардан өтуіңіз керек. Ал жұмысқа қабыл етілгеніңізден кейін болса, өзіңізге қолай болған еркін графикте іслеу мүмкіншілігін береді. Егер де сізде Google компаниясында іслеуді қалесеңіз, код жазу, алгоритмлер һәм компанияның интервью сұрауларына таярлануды ұмытпаң. Бізде қазірше осылар. Бүгінгі санымыз сізге ұнаған болса, лайк басып, пікірлеріңізді комментарийде жазып өтуді ұмытпаң. Бұл айдың жойбары, келесі салаларымызға шекем көріскенше.